Армысыз көрермен, эфирде хабар 24 арнасының кезекті жаңалықтары жариясы мен Алия Зинаптенқызы. Солтүстіктен соққан боран арқаға жетті. Бүгін көктайғақ пен қардан көлік атаулы дала түгілі қала ішінде жүре алмай әлек. Астанада жол апаты көбейді. Ақтүтек боран салдарынан әуе рейстері кейінге шегеріліп, қоғамдық көліктердің қозғалысына шектеу қойылды. Коммуналдық қызметтер жүздеген техникасы мен жұмысшыларын жаппай көшеге шығарып, қармен арпалысып жатыр. Кеше ғана ағаштар бүршік атып, көк тебіндей бастаған. Астанада бүгін алай-дүлей боран соқты. Бір тәулік ішінде қардың жартайдың нормасы түсті. Таңертеңнен бері шаһарда 240 жол апаты тіркелді. Абырой болғанда зардап шеккендер жоқ. 102 нөміріне 3000-нан астам адам қоңырау шалған. Қатты желден электр сымдары тұйықталып, тұрғын үйлердің қаптамалары ұшты. Таңсәріден Елорда көшелерін қардан тазартуға 2000-нан астам жұмысшы мен 1000-ға жуық арнайы техника жұмылдырылды. Осындай тұрақсыз ауа райы сақталады. Республиканың басым бөлігінде және ауа температурасы күрт төмендеуін күтіледі. Солтүстік аймақтарда 5-10 кежелерінде 15 градусқа дейін күтіледі, ал республиканың оңтүстік шығыс аймақтарында 1-6 градусқа дейін үсік болжанады. Және ауа массаларының жылжуына байланысты республиканың бас өңірлеріне 17 сәуірде антициклон ықпалында болғандықтан жауын-шашын аздап бәсеңдейді. Бүгін полицейлер 700-ден астам жүк және жеңіл көліктерді діттеген жеріне дейін жеткізді. Қазір Астана Көкшетау арасы жабық. Дегенмен кешқұрым республикалық автожолдардың 6 учаскесінде жол қозғалысына енгізілген уақытша шектеу алынды. Жол жабылды. Қазір кезде жолдың үстінде жұмыс істеп жатқан 49 единица техника, комбинированный дорожный машинадар 58 адам. Жол жұмыс істеп жатыр. Пескосолянный смесі қазіргі кезде 5000 тон бар. Жолды тазалап жатқан 3 бар. Күннің қолайсыздығынан ұшақтар да кешікті. Құтқарушылар жолға шықпауды ескертіп жатыр. Қазгидрометтің мәлімдеуінше күн райы тек сәуірдің 17-сі 18-інде ғана тұрақталады. Руслан Бақытбекұлы, Рыстанбек Оспанов, хабар 24. Ал дәл осы шақта оңтүстікте жер көкпенбек, гүлдерде жайқалып тұр. Көше, кеше Шымкент, Түркістан, Тараз қалаларында 32 градусқа дейін ыстық болды. Күн қайнап, субырқақтар іске қосылып, жұрт ыстықтан кірерге жер таппады. Тек бүгін сәл салқындаған, яғни 20-22 градус шамасында жылы. Қазір осы оңтүстік аймақтарда жеміс ағаштары гүлдеп, алды түйін сала бастаған. Ал атыраулықтар маса улауға кіріскен. Биыл бұл жұмыс ерте басталды. Мердігер мекеме ерте анықталып жұмысқа кіріскен. 3 бригада мен 10 техника шаһардағы көп қабатты тұрғын үйлердің жертөлесі мен кіре берісін дәрілеп жатыр. Былтыр маса улауға 130 миллион теңге бөлінсе, биыл 50 миллион теңгедей ғана қаражат қаралған. Өйткені қала іргесіндегі ауылдық округтер бұл жұмыстармен өздері айналысатын болған. Жалпы маусым бойына осы масаулау жұмыстарын 23 маман 45 техника атқаратын болады. Сонымен қатар осы күнге дейін банағы ауылдық округтерді жалпы қалалық әкімдік жұмыс атқарып келетін болса, осы масаулау жұмыстарына ендігі жерде ауылдық округ әкімдігі өздері тікелей осы жұмыспен айналысатын болады. Яғни масаулау жұмыстарымен банағы ауыл тазалығына жауап беруге осы ауылдық округтің әкімдігі тікелей жауап беретін болады. Шиеліде африкалық жайын өсіріліп жатыр. Өңірге таңсық балық түрін көбейтудегі мақсат экспортқа шығару. Ресей мен Қытайда оның етіне сұраныс жоғары дейді кәсіпкер. Жалпы өңірде 2030 жылға дейін тауарлы балық өсіру көлемін 111 есеге арттыру жоспарланған. Ал олардың қазіргі аяқ алысы қалай, бүгінгі меже қайшамада. Тілшімізден білейік. Жат жерлік жайынды көбейтуді шиелілік кәсіпкер Мұрат Қалиев қолға алған. Ол 4000 шабаға келіп, үй ауласынан салған қауызда өсіріп жатыр. Жылы су, жарық мөлшері жеткілікті, қоректендіру тәртібі де қалыптасқан. Осындай жағдайда әр шабақ 2-3 келеге дейін салмақ қосады екен. Биыл арнайы шаруашылық құрып, өндіріс ашу да жоспарда бар, дейді кәсіпкер. Биыл тағы да ауданымыздан жер ажыратылып, сол жерден жасанды көл жасап, балық шаруашылығын дамытсақ деген ойда тұр. Қазір тағы Өзбекстан Республикасына 10 000 шабаққа заказ беріп қойдық.
Алла қаласа, бір 20 күн, бір айдың төңірегінде алып келеміз. Басты мақсат африкалық жайынды өсіріп, ет бағытында экспорттау. Көбіне Ресей мен Қытайдан сұраныс жоғары екен. Жалпы Шиелі ауданындағы 50 көлдің 17-сінде тауарлы балық өсіріле бастаған. Бұл мемлекет тарапынан жасалған қолдаудың нәтижесі дейді мамандар. Көлдің жаңағы талаптары, оған жаңағы уақытында өзінің суын ауыстырып тұр керек, жаңағы көлге сосын шабақтары жіберіп тұр керек, жан-жағын бәрі тазастау керек, жаңағы көлдің айналасын. Экологиялық тазалықтарға сәйкес келу керек, госатлерін тағы басқа техпаспорттарын жасап дайын болса, оларға өзінің қажетті субсидиясын мемлекеттен көмегін ала алады. Өңірде балық шаруашылығын дамытудың 2021-2030 бағдарламасы жүзеге асып жатыр. Оның аясында балық экспортын 2 есеге, тауарлы балық өндіру көлемін 111 есеге арттыру жоспарланған. Бағдарламаға сәйкес 2022 жылға облыс бойынша 409 тонна балық өсіру көзделсе, өткен жылдан қорытындысымен облыс бойынша 441 тонна балық өсірілді. Сонымен бірге облыс бойынша бір тұйық жүйелі сумен қамтамасыз ету құрылысы алты тоған шаруашылығы толық іске қосылып, жергілікті маңызы бар көлдердің көл тауарлы балық өсіру шаруашылықтарының саны 71-ге жетті. Келесі жылы облыста тауарлы балық өндіру көлемін 2 есеге дейін көбейту жоспарланып отыр. Ал 2030 жылы бұл көрсеткішті 16 мың тоннаға жеткізу межеленген. Ол үшін 16 шарбақтық, 12 тоған шаруашылығы құрылып, 3 хауыз іске қосылуы тиіс. Нұрлан Жақпеков, Нұржан Мұзарапшин, Айтмұхамед Бәйділдаев, Қызылорда облысы, Хабар 24. Шығыс Қазақстан облысының өндіріс ошақтарына жыл басынан бері 24 қайғылы жағдай тіркеліп, бірнеше адам түрлі жарақат алған. Ал соңғы 4 жылға қатысты 800-ге жоқ деректің 182-сі тау-кен металлургиялық нысандарында болған. Облыстық прокуратура қолға алған өндірістегі қауіпсіздік жобасы да дәл осы саланы қамтымақ. Өйткені өлкеде кен байыту бағытында жұмыс істеп жатқан кәсіпорын көп. Тексеріс нәтижесі көпшілігінің техникалық қауіпсіздік талаптарын сақтай бермейтінін көрсетті. Жұмысшылардың қауіпті еңбек етуіне қажетті жағдай жасалмайды. Жаңа жоба аясында осы жайлардың барлығы бақылауға алынады. Кәсіпорындардың уақытылы жәнегі жабдықтарды жаңартуын қадағалаймыз. Екіншіден кәсіпорындарда өздерінің ішкі бақылауларын күшейтуді бақылаймыз. Және де өзіміздің тарапымыздан мемлекеттік бақылауды күшейтеміз. Астанада жалған ақпаратпен күресуге арналған Техкэмп Қазақстан семинар өтті. Жиынға Қазақстан, Қырғызстан, Тәжікстан және Өзбекстаннан келген сарапшылар қатысып, жалған дереккөздерге қарсы күреске цифрлық құралдарды қолдану жайын талқылады. Біз жасанды интеллекті пайдаланып, жаңа құралдарды жасауға көмектесеміз. Мысалы, қолөнер, киберқауіпсіздік салаларын айтуға болады. Сонымен қатар, оларды әлеуметтік желілерде насихаттауға қолдау білдіреміз. Жасанды интеллект жалған ақпаратпен күресу үшін қолданылады. Сонымен қатар, фейк бейнелер мен басқа да кескіндерді сканерлеп жалған ақпаратты анықтайтын тәсіл бар. Петропавл қоқысқа толды. Қалада сенбіліктер ұйымдастырылып жатқанымен әзір нәтиже бермей тұр. Әсіресе көп қабатты үйлердің аулаларындағы контейнерлер бір аптадан астам уақыт тазаланбаған. Салдарынан жағымсыз иіс айналаға тарап, тұрғындардың ашу ызасын туғызды. Аймақтағы әріптесім Самат Қайырденұлы сабақтасын. Собрал пластик с дома и так далее. Вот девать его некуда. Ерік Мағамбетов жартығалан айналып, пластикалық қалдықтарды төгетін орын табалмай жүр. Себебі соңғы уақытта арнайы жәшіктер жоғалып кеткен. Бұрын қоқысты түріне қарап, сұрыптап лақтыратын едік. Қазір барлығы бір контейнерге тасталып жатыр. Бұл дұрыс емес. Шеткі аудандардағы жағдай тіптен нашар. Көп қабатты үйлердің маңындағы жәшіктердің толып тұрғанына бір аптадан асты. Салдарынан тұрғындар қоқысты оның айналасына тастауға мәжбүр. Ал иісі қолқаны қабат. Петропавлдағы орталық көшелердің сиқы осындай. Аулалардан қоқыс шығарылмағандықтан қатты желдің салдарынан пакет салафан айналаға ұшып, жан жақты ластап жатыр. Қазір көктем айы болғаннан кейін барлық жер қарлар еріді. Мына ешкім қарап жатқан жоқ, ұшып барлық ауламыздың барлығы осындай қоқыстарға айналып кетті. Ит, құс бәрі осы жерге қаптады өзі не керек. Мына жерде таңертең кешкісін бір 20 шақты топ-топ болып иттер жүретін осы маңайда. Бір аптадан асты осылай үйіліп жатқанына. Мынау желмен ұшып азайғаны қайта.
Көктем келгелі облыс орталығында тазалық шаралары ұйымдастырылып жатыр. Алайда әзір нәтиже жоқ. Сондықтан өңірде абаттандыру жұмыстары бойынша арнай комиссия құрылды. Ал қоқыстың уақытылы сыртқа шығарылмауы техниканың ескіруіне байланысты, дейді әкімдік өкілдері. Қоқыс шығарушы компаниялардың келетін кірісі өздерінің шығындарын жаппай отыр. Осыдан екінші проблема туындайды, ол ескірген техника. Осы аптада Мюльсервис және Коммунсевер кәсіпорындарының техникасының жартысы істен шығып қалды. Сондықтан дүйсенбіден бастап қосымша екі бригаданы іске қосу туралы шешім қабылданды. Қаланың тазалығына төрт компания жауапты. Олар тарифті өсіру жайлы өтініш берген. Енді ол қалалық мәслихатта қаралады. Арыз қанағаттандырылмаса, жағдай тіптен күрделенуі мүмкін. Самат Қайырденұлы, Қуаныш Қазбеков, Төлеген Иманов, Петропавл, Хабар 24. Францияда зейнеткерлік реформаға қарсы наразылық басылмай тұр. Заңда конституциялық кеңес талқылаған соң бейбіт шеру қақтығысқа ұласты. Оған осы органның заңды конституцияға сай деп шешіп бекітуі себеп. Осылайша кеңес шайға созылған толқуларға қарамастан зейнет жасын 62-ден 64 жасқа дейін ұлғайту заңды деп тапқан. Енді кәсіподақтар халықты мамыр айының басында жаппай шеру өткізуге шақырып жатыр. Айта кетсек, француз үкіметі бұл құжатты өткен айда парламенттің талқылауынсыз қабылданған. Бірақ зейнеткерлік реформаға халық үзілді кесілді қарсы. Біздің талабымыз айқын. Біз мемлекет басшысын жауапкершілікке шақырамыз. Президент халықтың талабына құлақ асып, оны түсіне білуі қажет. Біз оның бұл реформа арқылы нені меңзеп отырғанын жақсы білеміз. Бірақ ол елде осы өзгерісті қалап отырған тек өзі ғана екенін білгені жөн. Парижде тәртіпсіздіктерге байланысты 130 адам қамауға алынды. Кәсіподақтар елде болып жатқан барлық толқуларға билік жауапты дейді. Жұмысшылар одақтары кеңестің шешіміне қарамастан заңның күшін жою үшін күресті жалғастыра бермек. Суданда тағы әскери төңкеріс. Бұл жолы толқу елдің қарулы күштерімен жедел әрекет ету жасағы арасындағы қақтығыстан басталған. Оған әскерлердің осы бөлімшенің базасына шабуылы түрткі болды. Кейін арнайы жасақ Хартумдағы президент сарайын басып алған. Айта кетсек, Суданда 2019 жылы әскери төңкеріс болып тәуелсіз кеңес құрылған еді. Сәуір айының басында осы орган мен оппозициялық ұйымдар елде уақытша азаматтық билік құру жайын жоспарлап отырған. Солтүстік Қазақстанда 19-шы ғасырда салынған мешіт қайтадан жаңғыртылды. Тоз-тозы шыққан ғимараттың іргетасы күшейтіліп, шатыры толығымен ретке келтірілді. Бастысы ол бұрынғы қалпын жоғалтқан жоқ. Қасиетті Рамазан айында көне нысанның ашылуы өтті. Бұған еліміздің бас мүфтейі, облыс әкімі және зиялы қауым өкілдері қатысты. Аймақтан Самат Қайырденұлы сабақтасын. Аталған мешіт 1857 жылы тұрғындардың өтінішімен салынды. Медресесі де болған. Бірақ өткен ғасырдың 30-шы жылдары солақай саясаттың кесірінен өңірдегі барлық мешіттер жабылып қалды. Сол кезде бұл ғибадатхана жергілікті зауыттың қоймасына айналған. Оның осы күнге дейін сақталуының сыры осында жатыр. Ал мешіттің маңызды құжаттарын мамандар көрші елден тапқан. Біз көптеген зерттеу жұмыстарын жүргіздік. Ол жұмыстар омбы архивінде, Тобольск архивтерінде, одан кейін Башқұртстанның Уфа архивінде және оның ең негізгі құжатты біз Санкт-Петербургтың Ресейдің тарихи архивінде табылды. Көненің көзіндей болған тарихи нысандағы қайта жаңғырту жұмыстары былтыр басталған еді. Қасиетті Рамазан айында ол қайтадан ашылды. Тек бұл жер енді ислам мәдениетінің музейіне айналмақ. Біз жастарды мына ұлттық құндылықтарымызға сүйіспеншілікпен қарайтындай деңгейге жеткізуіміз керек. Біздің мемлекетіміздің басшысы Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевты ел тізгінін қолына алғаннан бері осы мәселені назарда ұстап күн тәртібінен түсірмей келе жатыр. Бастысы ғимараттың бастапқы келбеті минареті еш өзгертілмеді. Жаңғырту жұмыстарына 500 миллион теңгеден астам қаржы жұмсалды. Самат Қайырденұлы, Төлеген Иманов, Петропавл, Хабар 24.
Қазір дәрігерлер алысып отырған бір дерт сүт безінің обыры. Мамандар елдегі әйелдердің 40%-дан астамында осы ауру түрінің белгілері кездеседі дейді. Астанаға елдің әр түкпірінен жиылған 300-ге жуық дәрігер оның алдын алу жолдарын талқыға салды. Жарылқасын Исмағамбетов кәсіби дәрігер. Оның айтуынша, қазір елде сүт безі обырына шалдыққандар көбейген. Дегенмен науқас уақытылы дәрігерге қаралса емі бар. Әсіресе жаңа үлгідегі ультрадыбыстық құрылғының қатерлі ісікті дер кезінде анықтауға және аурудың алдын алуда маңызы зор. Ресейден келген лекторлар, ғалымдар өте жақсы өздерінің білімдерімен бөлісіп отыр. Және де соңғы үлгідегі аппараттармен жаңағы бөлісіп отыр. Ультрадыбыстық зерттеудің өзінің ерекшелігі бар екен. Диагностика ретінде өте көп жақсы көмекте салады екен. Сүт безі обырына шалдыққандар саны тоқтаусыз көбеюде. Осы орайда қатерлі ісік ауруының ерте кезеңінде алдын алу бойынша үздіксіз жұмыстар жасап жатырмыз. Бүгінгі шараның да басты мақсаты осы. Мамандардың айтуынша, маммографияда сүт бездеріндегі қатерлі ісіктер бірден көрінбеу мүмкін. Яғни қатерлі ісіктер маммограммаларда ақ болып көрінеді. Соның салдарына сүт безі обырын мүмкіндігінше ерте анықтау мен уақытылы емдеу қиындыққа соғады. Бұл құрылғы сүт безінің тығыз тініндегі қатерлі ісіктерді анықтауға мүмкіндік береді. Бұл еліміз үшін, халықтың денсаулығы үшін өте маңызды. Сонымен қатар біз бүгінгі жиынға Ресейден осы саланы зерттеп жүрген білікті мамандарды тәжірибе алмасуға шақырдық. Дәрігерлер жаңа құрылғының көмегімен қатерлі ісіктің алдын ала анықтау мүмкіндігі 57%-ға артады дейді. Яғни құрылғы жүйесі сүт безі қатерлі ісігінің өте кіші көлемдерін ерте анықтап, емдеуге болатын ісіктерді табуға көмектеседі. Нәтижесінде науқастардың 70%-ы химиотерапиясызда дертінен айығуы мүмкін. Ерлан Шаншархан, Серік Қоңырбаев, Хабар 24, Астана. Бұл Ақтөбе облысына 200 мыңнан астам турист келет деген болжам бар. Өңірден ауқанға дайындық басталып кетті. Әсіресе көпшіліктің көз айымына айналған Ақтолығай бортаулары мен қасқыр сарқырамасы, Аққұм және Барқын құмдарын, Орқаш орманы мен Мұлқау ауылына ат шалдыратындар көп. Бұл аймаққа 180 мың турист келген, соның 31 мыңнан астамы шетел азаматы. Бұл көрсеткіш пандемияға дейінгі деңгейден 25%-ға артып отыр. Ішкі туризмді дамытуға бағытталған жобаларда басшылық. Бұған дейін оқушыларға арналған табиғат аясындағы сабақтарға 2,5 мыңға жуық бала қатысқан. Бұл үрдіс биыл да жалғасын табады. Әрбір аудан бойынша туристік карта әзірледік. Әрбір ауданда өз тартымдылық көрсететін табиғи және тарихи жерлер бар. Қарғалы фест 3 күндік шара өткіземіз. Сонымен қатар енді туроператорлар үшін жергілікті шетел туроператор үшін ақпараттық тур ұйымдастырамыз. Өнердің туристік әлеуетін көрсетеміз. Жалпы өнердің туристік әлеуетін таныстыру мақсатында біз қосымша басқа қалаларға да роудшоу жобасы арқылы шығамыз. Көкшетауда ауыл шаруашылығы тауарларын өндірушілердің азық түлік жәрменкесі өтті. Оған Ақкөл, Атбасар, Бурабай, Целиноград, Шортанды аудандарымен қоса облыс орталығындағы ауыл шаруашылығы өнімдерін қайта өңдеуші 96 кәсіпорын қатысты. Жәрменкеде жалпы құны 70 миллион теңгенің азық түлік өнімдері саудаланды. Оның ішінде 25 тоннаға жуық ет, 125 мың данадан астам жұмыртқа, 17 тоннаға тарта көкөніс пен 6 тоннадан астам сүт өнімдері нарықтағы бағадан 15-20%-ға арзан сатылды. Жалпы есепте 40-тан астам өнім түрі саудаланды. Жәрмеңке келіп тұрамыз. Мұнда арзандырақ енді төмен бағамен келе. Сол ет, жұмыртқа, қаймақ үйдің оның алып жатырмыз. Таңертең 6-тан келдік, содан міне етіміз жақсы өтіп жатыр. Халықтың арқасында. Таразда 102 жастағы тұрғын мерзімі өткен жеке куәлігін айырбастады. Көші-қон қызметі құжатты қарияның үйіне өздері әкеліп берді. Ғасыр жасаған Кемелбек Шаминов соғыс ардагері. Ақсақал Түркістан облысына қарасты Шәуілдір ауданында дүниеге келген. Соғыстан кейін түрлі салада еңбек еткен. Бүгінде қарт майдангер қызының қолында тұрады. Ол қызының өзі 70-тен асыпты. Өзі 4 баладан 15 немере мен 2 шөбере көрген. Жалпы бүгінде Жамбыл облысында 17 соғыс ардагері тұрады. Ал 90 мен 100 жас аралығындағы 10 мыңнан аса қария бар. Денсаулығы шектеулі азаматтар, көші-қон қызметі орнына бара алмайтын азаматтар өтініш білдірген жағдайда осындай өзіміздің қызметіміз бойынша жеке куәлікпен құжаттандырамыз. Бүгінгі атамыздың жасы, қазіргі жасы 102-де. Жыл басынан бері
осындай 80 мен 100 жас арасындағы 38 қарияға жеке көлік бердік. Осы уақытқа дейін келіп түскен ақпараттар легі осылай болды. Лайым жағымды жаңалықтардың шаршысы болайын.